Армысыздар. Бүгін біз сіздерге еліміздегі мынау емдік қасиеті бар шөптерді, өсімдіктерді қалай тонап жатқандығы, қалай оны елден алып кетіп жатқаны, және де оны кімдер артында тұрғандығы жөнінде айтатын боламыз. Емдік шөптердің бірі кеурек деген шөп бар. Ол құны өте қымбат тұрады. Түркістан облысы Арыс ауданының, Сарыағаш ауданының шекара тұстарында сол жақта өсетін өсімдік. Әсіресе мына Тәжікстан, Өзбекстан азаматтарын әкеліп, жалдап, сол жерге сол өсімдіктің тамырын көктем айларынан бастап күзге дейін қазып алады. Соның барлығын жинап, сөлін алып, солай алып кетеді. Олайша айтқанда, еліміздің флора фаунасын, жалпы өсімдіктер әлеміне үлкен зиян тигізіп отырған нәрсе. Бұған дейін де бұл нәрсе бір-екі рет шу болған. Содан кейін болса керек, облыс әкімі, ол кезде Дархан Сатыбалды мырзаның кезінде арнайы қаулысы шыққан. Бұл өсімдікті мүлдем қазуға тыйым салып, 8 жылға дейін өз қалпына келгенше тоқтату жөнінде қаулысы болған. Біз ол қаулыны қолымызда бар, бірақ оны рас өтірігін тексеру үшін облыстық аппаратқа, әкімшіліктің аппаратына арнайы хат жолдап қойдық. Жауап келген күні тағы да хабарлайтын боламыз. Ендігі мәселе не бұл жерде? Бұл жерде қандай заң бұзушылықтар орын алып тұр? Біріншіден, миграциялық көші-қон заңы бұзылып тұр. Өйткені шетел азаматтарын біздің елімізге әкелгенде бір 4-5 ғана пункт бар. Сол бойынша ғана жұмысқа бере алады, жұмыс істете алады. Олар мысалға үйіңізді бағбандық қызмет, екінші аспазшылық қызмет үшін деген сияқты. Жаңылмасам, 5 адамнан аспайтын адамды өз үйіңізге құрылыс салдыру мақсатында қызметке тарта аласыз. Яғни, сайып келгенде шетел азаматтарын сіз тек өзіңіздің жеке басыңыздың, жеке үйіңіздің қызметіне ғана пайдалана аласыздар. Ал енді бұл жерде біздің арнайы топ, түсірілім тобы барып түсіріп қайтты соның барлығын. Шамада бір 500-дей адамның барын біз қазір түсірілім тобының осы видеоларында көрсеңіздер болады. Яғни бұл жерде олардың бәрін далалық жұмыстарға, оның үстіне мынау заңсыз тыйым салынған өсімдіктерді қазуға пайдаланып отыр. Бұл жерде бірнеше заң бұзылып отыр. Миграциялық заң, мынау экологиялық бойынша біздің қорғау заңдарымызды бұзып отыр. Есіргендері соншалықты сол жерге барып түсірілім тобындағы мына видеолардан көрсеңіздер болады. Тіпті өздерінің өзбекстандық нөмірмен жүрген көліктермен де жүр. Бұл деген енді басынудың шегі ғой, енді заңсыздықтың. Бұл жерде үлкен бір қылмыстық, мафиялық топ жұмыс істеп жатыр деп ойлаймыз. Оны енді әрине мұндайшалықты заңсыздыққа жол беріп отырған бірінші кезекте біздің миграция деп айтсақ болады, облыстық миграция, аудандық қызметі. Екінші біздің КМБ, ұлттық қауіпсіздік қызметі. Қайда қарап отырғандарын білмеймін. Одан кейін жергілікті учаскелік қызмет, яғни аудандық, Арыс аудандық РОВД-сы қайда қарап отыр. Соншалықты заңсыздыққа жол беріп. Одан кейін әкімнің, облыс әкімнің қаулысына қарамастан жергілікті округ әкімдері. Округ әкімдері де бұл жерде жауапты. Өйткені өзінің округінде осыншалық даланың бәрін, жер телімдерін қазып, оның бәрін шұңқырып кетеді ғой, былайша айтқанда қазып барлығын. Соның бәріне қалай жол беріп отыр? Бұндай заңсыздықты білмеуі округ әкімдері мүмкін емес. Өйткені округ әкімдері ауылындағы бір қай иттің қанша туғанын айта алмауы мүмкін, бірақ қалған нәрсенің бәрін біледі олар. Парламент депутаттарына, оның үстінде мынау Абзал Құспан, Бақытжан Базарбек, Жарқынбек Амантайұлы секілді белсенді депутаттарымызға жолдайтын боламыз. Бұл мәселені парламент төрінен көтеріп, мына нәрсеге тыйым салмасақ, алдағы күндері бұл емдік қасиеті бар өсімдікті мүлдем болашақта таппай қалуымыз мүмкін. Өйткені бұлар тамырымен бірге қазып алып кетеді. Күзге дейін жинайды осында, күзде алып кетеді. Сондықтан әзірге осы біз бұл нәрсені бақылауда ұстайтын боламыз.
мына видеоның бәрін біз құзырлы мекемелерге жолдайтын боламыз, қолдағы бар материалдарымызды. Біз өзіміз неге бұны біз білгеннен кейін арыздануымызға болар еді миграциялық, жаңағы облыстық, жаңағы құзырлы мекемелерге. Бірақ бізде әдетте қалай болады ол? Сенім жоқ қой қазір. Өйткені олар тексеру ашады, тексеру тағайындап, мұнда жаңа комиссия құрып, сөйтіп келемін дегенше, бұл жақтағылардың бәрі ол нәрсені білет, хабар жетет, сөйтіп барып, ол айдалаға бетпаққа апарып тығып қойса да, сол тексеріс келіп кеткенше, ол адам бәрін тығып қояды да, тексеріс біткеннен кейін қайттан жалғастыра береді. Ол қайта-қайта тексеріс аштырта алмайсыз. Осындай қиындығы бар. Сондықтан біз дайын материал болсын деп, осы алдымен өзіміз мынау журналистік зерттеу жасап, түсірілім жасап қайттық. Осы видеоларды алдағы күндері пайдаланса болады, бұны да ұсынатын боламыз. Не дейміз? Сау саламат болыңыздар.